Ишгал етілген Қырымда кенеде патлаулар. Жанкой районынан Майская койынде рус селян бары патлады. Стекай, с подвала слезь быстро, сейчас волна будет. Слезь, сейчас волна дойдет до нас. Еще и стекла вылетят. Уйди. Койде сабақ қабенен башламады. Ишгалжилер тюлекелі селян барыны ескі фермада тешкіл еткен. Янында сакинлерінің евлері бар. Илк патлаулар саба саат 6-да яңғыраған. Извините, ребят, но это горит склад рядом с моим домом. Сегодня я, наверное, на работу не выйду. Взрывами повыбивало все окна в нашем доме. Потушить не могут. Вон видно на нем взрывы. Это прям вот рядом с селом старая ферма. И с нее вот это вот все горит. Мермілер бір қач километрге учты. Патлав далғасына атты автобуста кеткен инсанлар дойды. Айретте қалған елжылар этрафта көргенні видеоға чекіп, ичтимай ағыларда пайлашты. А какой автобус? Это же автобус шевелится. В километрах 6 автобус шевелится. Ишгалжилер районда февхоледе вазиет илан етті. Майская ве қомшу, Қалай, Азовская қасабасына кірішіні қапатты. Телекелі зонадан ең азындан 2000 кіші тахлие етілді. Патлаулардан қорқып рус арбелері де қачқан. Убежала, только 6 часов, еще 6 не было. Я смотрю, бахкает. Я вышла на огород, смотрю, уже огонь. Смотрю, солдаты на танках уезжают оттуда. Я прибежала Прибежала, говорю, дети, давайте убегаем. Лично меня в квартире, в спальне вывернуло окно. Пятикамерное, очень плотно стояло, его вывернуло. Патлаулар нәтижесінде 2 ерлі сакин яраланғаны хабер етілі. Яраланғанлардан бір амелияттан кечкен. Сағлығы үшін ичбір телеке yok. Ғайыплар аққанда Русияның мұдафа назірлігі ичбір сөз айтмады. Башта арби бөліклерінің біріне айт вақтынжы селя сақлав мейданында яңғын башлығанын айттылар. Сонра бұл диверсия олғанын хабер еттілер. Ишгал етілген Қырымда олған патлауларыны Украина президенті офісінде де ізатладылар. Ще раз нагадаю, що Крим нормальної країни – це про Чорне море, гори, відпочинок і туризм. А окупований російськими бойовиками Крим – це про вибухи складів і зростання смертельної небезпеки для загарбників і злодіїв. Демілітаризація в дії. Патлаулар нәтижесінде 2 ev янған. Бұнен берабер электрик станциясында да янғын башлады. Демір yol зарар көрді. Бірқач сааттан ишгалжилер демір yol тамерленгенні хабер етті. Бұл вақыт есе Кереч көпіріні құлланып, Ярмададан шығып кеткен инсанларының сайысына көре рекорд қайдетілді. Тек бүгін Қырымны 38.000 араба теркеткен. Бірқач күнден берлі көпір өгінде ұзын тықанықлар. Базы вақыт 25 километрге қадар ұзая. Олар Новофедоровка қасабасында аэродромда патлаулар олған сон пейда олды. Ишгалжилер Запорижье йөнелешінде олған Солодки қасабасы янында илерілеп олды. Баштапның малыматына көре рашистлер Ивана Дарьевка тарафында ұжымге кече. Ишгал етілген Донец ве Горловка шеерлері янларында да ұрушлар олып кече. Украина майжелері Солидар янында ишгалжилерінің ұжымына тоқтатып олды. Рашистлер кері чекілмеге мечбур олды. Підрозділи противника вели наступальні та штурмові дії у напрямках Володимирівка-Бахмутське та Стряпівка-Солидар. Тут українські воїни зупинили та відкинули окупантів назад. На напрямках Покровське-Бахмутське та Горлівка-Залізне бойові дії тривають.
Rus диверсантлары Украина арбелерінің артына кечмеге тұрышқан, хамауларына белгілеп ұжым еткенлер, сақ қалғанлары қачқан. Пивден оператив командалығы хабер еткенне көре бұ Херсон вилаетінен Осакаривка көйденінде олған. Ишгалжилер артиллерия, ракета ұжымлері ве авиация құланылмасынен ұжымлеріні девам еті. Херсон вилаеті, Миколаев вилаеті ве Миколаев шері еркун ұжым етілмекте. Ракета ве артиллерия ұжымлерінің телекесі пек бұйықтыр. В Чорному морі триває шторм. На поготові перебувають 2 ворожих ракетоносії 16 калібрами, які, як і решта корабельно-катерного складу, укриваються від шторму і ураження поблизу Кримського узбережжя. Руслар Авропа бірлігінен телекесізлік аққанда талапларына рет етіп Запорижье атом станциясында силави техникасын сақламаға девам ете. Ишгалжилер озек шантажына япып атом станция территориясында провокация үшін ұжым етмеге девам ете. Дүния озек фелекеті оғынде бұлына деді президент Володимир Зеленский. Оның сөздеріне көре Ишгалжилер станция территориясы ве қомшы районлардан ичбір шартсыз деп олмалы. Русияны мечбур етмек үшін оларға низбетен яңы санкциялар кірсетмек керек дейді Зеленський. Будь-який радіаційний інцидент на Запорізькій АЕС може стати ударом і по країнам Європейського Союзу, і по Туреччині, і по Грузії, по країнам з більш віддалених регіонів. Усе залежить тільки від напрямку і сили вітру. Якщо через дії Росії станеться катастрофа, наслідки можуть ударити і по тим, хто поки що мовчить. Потрібно переходити від обговорень і закликів до нових жорстких санкцій проти Росії, проти Росатому і всієї атомної галузі держави-терориста. Усі російські сили повинні негайно забрати з території станції і сусідніх районів без жодних умов. Світ багато десятиліть боровся за незалежний контроль над усіма діями з ядерними матеріалами і радіаційну безпеку. І якщо зараз світу не вистачає сили і рішучості, щоб захистити одну атомну станцію, то це означає, що світ програє. Украина телекөслік қызметі рашистлерге Запорижье шеріне ракета ұжымлері керчеклештірілмесінде ярдым еткен рус агентіні тұтты. Шер ишғал етілген тарызда руслар оңа идарежі иш еріне тайынлемеге шандырған. Жинайетші озыды Украин имайеджілерін азапларға чектіріп өлдірмек үшін русларының қателлер группасына қошылмаға планлаштырған. Встановлено, що зрадник був завербований кадровим співробітником 5-ї служби ФСБ для проведення розвідувально-підривної діяльності у прифронтових територіях регіону. Насамперед російську спецслужбу цікавили відомості щодо розташування підрозділів ЗСУ, кількість їх особового складу і техніки, а також звіти про ракетні удари по міській забудові. Для передачі розвідданих агент застосовував спеціально створений анонімний телеграм-канал. У своїх доповідях описував свої спостереження, супроводжуючи їх фотофіксацією об'єктів. Одержані матеріали окупанти використовували для коригування вогневих ударів по Запоріжжю, а також для планування з диверсій. Президент Қырым ишгалден азат етіліп реинтеграция етілмесі меселелері бойынша шура тешкіл етті. О ярмада Украина еркенна қайтарылуы стратегиясы üzerinde çalışmalı. Ярмада сакинлерінің ақлары ве менфаатлары құрчаланмасы үшін қануллар азырланмасы ве ейлештірілмесінен оғрашмалы. Ве Русия Украинаға кетірген зарарлар оделмесі үшін ішлер алып бармалы. Онен бері Қырым платформасы саммитінің 2-ші форумыны тешкіл етмелі. Шура ел басшысы президент, Шураның кәтебі Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжесі. Бұл Шураға Украина Милли Хавсызлық ве Мудафа Шурасының кәтебі, президент офисінің ел басшысы ве оның муавинлері, Украина телекеслік қызметінің башы, баш прокурор, назирлер, Межлис ел басшысы ве дегерлері кірмелі. Бір ай девамында Шура теркібіні президент офисінің ел басшысы таздықламалы.